Мен Нурзиев Жумахан Батырбайұлы 1981 жылы Жамбыл гидромелит құрылыс институтының Қызылорда филиалын бітірген бірінші түлектердің бірімін. 1958 жылы дүниеге келгенмін, қазір жасым 62-де. Осы сушы мамандығын таңдағанына еш уақытта өкінген емеспін. Себебі жоғары оқу орнында білім алып жүрген кезде де, өндірісте жүрген жас маман кезінде де маған жақсы су мамандары ұстаздық жасады. Қазақстанның басқа өңірлеріне қарағанда Қызылорда облысы суармалы егіншілігі дамыған өлке болып табылады. Облысымыздың барлық халық шаруашылығы салаларының тіршілігі суға тікелей байланысты екенін баршаңыз білесіздер. Оның үстіне жылдан жылға дүниежүзі бойынша су тапшылығы өршіп келетіні белгілі. Демек, білікті су шаруашылығы мамандығына деген сұранысты өшпейтінін көрсетеді. Өзім туралы айтатын болсам, жоғарғы оқу орнын бітірісімен 35 жылдан астам уақыт су саласында қызмет атқарып келемін. Бүгінгі күні су ресурстарын пайдалануды реттеу және қорғау жөніндегі арал сырдария бассейндік инспекция басшысының орынбасары болып қызмет атқарамын. Біздің мекемеде күз көктем мезгілдерінде Қызылорда облысының су апатынан алдын алу және егіс кезінде қажетті су көлемімен қамтамасыз ету барысында бірге жұмыс атқарып келетін қызметтес әріптестерімнің барлығы дерлік Қорқыт Ата университетінің түлектері. Мен сіздердің барлықтарыңызға су мамандығын таңдаңдар деп айта алмаймын. Дегенмен Қорқыт Ата университетінде жақсы су мамандарын дайындауға толық мүмкіндіктер барын естен шығармауға шақырамын.